Ойынның аты Жұбайлар жыры деп аталады. Жұбайлар жыры. Қазір мына Данияр мен Нұргүлге үлгі болсын деп, әдейі біздер ерлі-зайыпты жұптарды ортаға шақырып жатырмыз. Алды осы жас үлкен көкеміз, арты жігіттеріміз бар қылшылдаған. Қазір бірінші ойын шарты бойынша танысудан бастайық. Ассалаумағалейкум аға, қош келдіңіз. Есіміңіз кім болады? Есімім Асқар. Ерсайын ағаға кім боламыз? Ерсайын ағаның жас кезінен бастап досымын, әлі сыныптасымын. Бәрекелді, достар, Ерсайын ағам, дұрыс па? Сыныптастар. Апамның аты кім? Балжан. Балжан апа. Осы екеуіңіздің үйленгендеріңізге көке апа неше жыл болды? 45 жылдан өтіп кетті. Ал керек болса, бір қошемет соқпайсыздар ма? 45 жылдан өтіп кетті дейді еще. Білмеймін, 50 жыл ма, 60 жыл ма ар жағында неше жыл жатқан? 45 жыл. Апа неше жыл? Апа? Ау апа, Балжан апа. 45 жыл ма, 46 жыл ма, неше жыл? 8 август күні осы 45 жыл болып екеуміз мәз-мәрем болып қуандық деп жатыр. Тамаша, бір қол соғып қойыңыздар. Енді аға, осы 45 жылдың ішінде Алланың берген неше бала шағасы бар? Өз балдарыңыз. 2 ұлым, 1 қызым. Молодцы. 3 баланың әкесі мен анасы, қол соғып қойыңыздар. Рахмет көке, қош келдіңіз. Аға, ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Есіміңіз кім болады? Ерсайын ағаға кім боламыз? Алейкум сәлем. Есімім Мақсұт. Класстасымын. Молодцы. Класстастар, молодец. Ерсайын әкемнің бар ғой, молодец. Апамның аты кім? Сәлімаш. Сәлімаш. Неше жыл жанұялық ғұмыр? Ноябрьда 44 жыл болады. Немене августте, ноябрьде деп 44 жыл бола ма? Тамаша, барекел. Араларыңызға 1 жыл салып, тамаша үйленген жігіттер мен қыздар ғой, кезіндегі солай емес пе? Тамаша. Алла берген неше бала шаға көке? Бізде 3 қыз, 1 ұл. Ап, барекел, 4-еу. Тамаша, керемет, қошемет ұрып қойыңыздар. Бөлаға, молодец. Есіміңіз? Бауыржан. Так, жеңгем аты кім? Гүлжан. Бауыржан, Гүлжан. Молодец. Күшті танысқансыңдар екеуіңіз. Неше жыл жанұялық ғұмыр? 16 жыл. 16 жыл. Неше бала шаға? 2 ұл, 1 қыз. 16 жылда үшеу что-то азғантай ғой Гүлжан. 16 жыл. Мына екі ағам ештеңе айтқан жоқпын сіздердікі. Құрсын 16 жылда үшеу деген. Тамаша, ничего, нормально. Так, көрші аға. Молодец. Нұрсая, да? Тамаша. Так, есіміңіз? Ерлан. Ерлан, жеңгейдің аты кім? Жібек. Неше жыл жанұялық ғұмыр? 12. Неше бала шаға? 4 қыз. Ап, бәрекелді, молодец. 12 жылда 4-еу, молодец. Так, примерно 24 жылда 8 болайын деп тұр қоя, көрші. 24 жылда 8, ар жағында 36 жылда 12 болып жайлап қой. Тамаша. Так, қош келдік ағасы. Кім боламыз біздер Нұргүлге? Есім Асет болады. Құда бала болам. Жолдасыңыздың? Гаухар. Неше жыл? 6 жыл. Неше бала шаға? 2 қыз, 1 ұл. Ай, молодец, Гаухар вообще. Супер. 6 жылда 3-еу. Міне, нағыз қазақтың демографиясы. Қол соқпайсыздар ма? Көрші апа қалып қойдың. 12 жылда 6 болайын деп тұр қасыңда, қош. Сразу. Тамаша. Так, енді, бауырым, той құтты болсын. Есімің Нұргүлге кім боламыз? Еркін Құдабала болам. Құдабала. Так. Айсана. Неше жыл? 3 жыл. Неше бала шаға? 1 қыз, 1 бала. Ой, вообще красавчик. Молодец. Мына кісіге таңғалып тұрсам, мына кісі вообще 3 жылда 2-еу дейді, ал керек болса. 6 жылда 4-еу болайын деп тұр. Молодец бұл бауырым, молодец. Дұрыс. Жастар мақты. Енді қазір біздер былай істейміз. Құрметті апалар, мамалар, жеңгелер, құдашалар, қазір біздер ойын шарты бойынша оң иықпен бұрылып, Нұргүл мен Даниярға қарап тұрамыз. Нұргүл мен Даниярға қарай қойыңыздар. Апа, ақырындап. Данияр күйеу балаңа қарай қойыңыз. Енді ойын шарты бойынша құрметті апалар, мамалар, қазір телефонның звоногы кетеді. Телефонның ар жағынан бір алло деген ер адамның дауысы шығады. Кім өзінің әйелінің күйеуінің дауысын таниды? Оң иықпен бұрылады. Ортадағы балдарды алайық көке. Оң иықпен бұрылады. Келсіз қой. Әркім өзінің күйеуінің дауысына бұрылу керек. Сәттілік дейміз жеңгелерге, әйел адам құлағымен жақсы көреді деген рас болса, осы жерде бір дәлелдейтін сәттеріңіз келді. Кеттік. Звонок. Алло. Алло. Ойбай. Ойбай. Бәсе бүйтіп қарауың жаман еді кәдімгі. Менің байым қайда, менің байым қайда. Рахмет атқарып, Нұргүлге қарап тұр. Ой, молодец, молодец. Алло. Алло. Көрші апа. Менің дым кінәм жоқ, ойын шарт солай. Ойын шарт солай. Өкінішке орай сіздің байыңыз емес, жаңа алло деген. Басқа біреудің байына қарап қойыңыз. Тойдан шыққаннан кейін енді ұрыспай, керіспей жайлап өздерің келсесіңдер ғой көрші аға. Иә, деп қойды. Ол кісіге бар, тамаша. Кеттік. Келесі. Телефоныңыз звоногы және де. Алло. Ойбай, мынау ашуланып отыр.
Кеттік. Алло. Алло. Алай, бақарам. Апам қырсық кәдімгідей бар ғой, бір айтқан тыңдамайсыз, апа. Алло деп байын қақсап отыр артыңда, рахмет. Алға айналып тұра беріңіз, апа. Айналып тұра беріңіз, рахмет. Тамаша, күшті. Ой, енді 40 жыл болса осылай енді күйеуіне қарамайды енді бұлар енді, түсеміз. Тамаша, кеттік, 40 жыл осындай енді. Тамаша, кеттік. Алло. Ойбай, міне, 3 жыл. Ал, 40 жыл мен 3 жыл салыстырып қараңдар кәдімгі. Селт ете түсті кәдімгідей бар ғой, тамаша. Енді рахмет айтсана, ары қарап тұр. Так, кеттік. Алло. Ой, молодец, вообще красавица, құдаша. Күшті, рахмет, тұра беріңіз. Кеттік. Алло. Ойбай. Алло. Мына апамнан өткен қырсық кәдімгідей бар ғой. Байын қақсап отыр ғой, апа, алло. Шай қой деп жатыр. Рахмет, алға қарап тұра беріңіз. Я деп қояды апама бәрі. Кеттік, келесі. Алло. Рахмет, апа. Тамаша. Кеттік. Алло. Ой, бәсен. Сен әңгіме тыңдап тұрған сияқтысың ғой, апа, сен кім не айтар екен деп, тамаша. Көп рахмет, тамаша. Ал енді апаларым, мамалар, бер қарап тұра қойыңыздар. Көп рахмет, бер қарап тұра қойыңыздар. Енді келесі кезек ағаларыма келіп жетті. Кімнің кімге күлетінін көрейік қазір, тамаша, бәрекелді. Ал, ағалар, теріс айналып тұра қойыңыздар. Ал, Құдай өз жары болсын. Манадан бер күліп жатырмыз, көке. Қарабет болып қалмайды екеуміз жаңағыдайдан. Апамның қарағанына қарамай қалып, ойбай, екеуің ұрсық қалды мына жерде. Ер сайнағамнан ят болып қалып атпасын, Сара апаммен. Ал, ағаларыма сәт сапар, кеттік. Алло. Ал керек болса, мінім махаббат. Күшті. Ал, селк ете түсіп тұр ғой кәдімгідей. Рахмет, кеттік. Алло. Ойбай. Ай, бауыр мен кінәм жоқ енді. Ойын шарты солай. 3 жыл екенсің, әл сарауыз балапан екенсің, алға қарап тұр, рахмет. Так, кеттік, звонок. Алло. Көрші ағасы талып қалды, апа. Мұна чоты қайта қарап тұр, но. Жас дауыстарға қарап тұр, бар ғой, қайта. Үйге барғасын өзің сөйлесесің ғой жайлап. Білмеймін, чоты подозрительный аға бар ғой, кәдімгі. Көздің қиығын салып өзімен өзі кәдімгідей. Рахмет, кеттік, келесі. Алло. Екеуі де қырсық кәдімгідей бар ғой. Екеуі де бір рет алло дегенге қарамайды. Ойпырмай. Рахмет. Көрші аға қалай, бәрі нормальный ма? Алға қарап тұр, тамаша. Терлеп тұр ағам кәдімгідей. Тамаша, кеттік, келесі. Алло. Ойбай. Ой. Жүрегім тоқтап болып қалды ғой. Рахмет, алға қарап тұр. Кеттік, тамаша, кеттік. Алло. Какая женщина. Аға, Нұрсаяға барғанша точно айқай болады кәдімгідей бар ғой. Таксидің ішінде ме, мәшенің ішінде ме, білмеймін, ненің ішінде болады. Плотно бір не болайын деп тұрайды. Рахмет, көрші апа, молодец. Кеттік, келесі, звонок кетсін. Алло. Не болды аға, кемпірдің даусына ұқсап кетті ма?
Нұргүл ғой алло деп атқан. Рахмет. Рахмет, алға қарап тұра бер. Так, тамаша, кеттік. Алло. Молодец, барекелді. Рахмет, алға қарап тұра. Ой, рахмет, тамаша, кеттік. Келесі. Алло. Ойбай. Ой, мыналардың махаббатына, я. Апам дауысын қатты шығармайды дейік. Жай, алло десе болды, ағам селкет түсті. Шошып кетеді кәдімгідей бар ғой. Рахмет, күшті, рахмет. Кеттік, келесі. Алло. Ойбай. Бәсе, жан керек болса қарайсың ғой. Рахмет, барекелді, рахмет, күшті. Дауысың өзің конфигураға келеді екен. Алло деді ғой. Тамаша, рахмет, кеттік, келесі. Алло. Ой, молодец, екеуінің махаббаты күшті. Рахмет. Ағалар мені бер қарай қойыңыздар. Папалар, ағалар бер қарай қойыңыздар. Жеңгелер, апалар, тағы да бір мәрте сіздерді бір тексеріп көреміз махаббаттарыңызды. Көреміз, Алла бұйырса. Кеттік. Бісміллә. Аға. Жаным, балжа. Бәсе, сондай сөз керек болып тұр ғой. Апам ұялып қалды кәдімгідей. Өйтіп қашан соңғы рет айтып еді ағам. Ұмытып қалған боларсыз, ә? Тамаша, рахмет. Жаным. Рахмет. Екі апам өсек соғып тұр кәдімгідей. Апа, бер қарап тұрыңыз, қыз көйлектегі апа. Ай, байыңа қарашы құрсын, апа. Рахмет. Так, бер қарай. Кеттік, келесі. Жаным. Ойба. Рахмет. Аны көрдің бе, жаным десеңдер күліп қарайды ғой әйелдерің. Өздерің айтпайсыңдар просто. Жаным. Алды. Жаным деді ме, жалмауыз деді ме, алды. Дұрыстап айтшы. Жаным. Айтпайтыны көрініп тұр кәдімгідей бар ғой. Күліп естанып кеттік, келесі. Жаным. Ойба. Мықты, кеттік. Жаным. Бәсе. Ана екі рет айтқызу керек, амайсана барғым балайыз. Рахмет. Олай болса, қолдарыңыздағы қып-қызыл гүл шоқтарыңызды өздеріңіздің құдай қосқан қосақтарыңызға, көкелер, мамаларыма, ағалар, жеңгелеріме тапсыра қойыңыздар. Той құтты болсын, бақытты болыңыздар. Сүйген жүрек Қол соғып қойыңыздар. өмірдегі тірек күні түні соғар саған бақыт тілеп. Рахмет. Ай, ағалар, апаларым қайда тастап бассың? Ұсташы қолынан. Жаңа жаным өліп батсыңдар ғой.